Армыстар қадырменді көрермендер, эфирде әдеттегідей қала тарихын арналған 53-69 бағдарламасы және оның тізгіншісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Бүгінгі тақырып не жайында болмақ? Бұл үшін алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Көкшетауда жалғызбасты қарияларға арналған балабақша барын білесіз бе? Күрік друзей деп аталатын орталықта 60-қа жуық қарт бар. Олар неге жалғыз? Қариялар бақшасының артықшылығы жайында Көкшетауын айдарында айтамыз. Қалаға кіреберістегі мына қақпа талайды тамсандырды. Оның себебін көкке қол созған шаһар айдарынан көріңіз. Сондай-ақ дәл осы айдарда жағасында көрікті шаһарымыз орналасқан Қопа көлінің тарихына шолу жасаймыз. Біздің қала тұрғындар айдарының бүгінгі кейіпкері біздің қала тұрғын емес. Алайда Көкшенің жері оған таңсық болған жоқ. Ол соңғы киномеханик. Ол жайында дәл осындай атаумен деректі фильмде түсірілген. Неменеңе жетістің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр деп, Мұқағали ақын жырлағандай расында қарттық дендегенде жаныңда балаңның болғаны жақсы ғой. Бірақ бұл бәріне бірдей бұйыра бермейтін бар. Көкшетауда қарттарға арналған балабақша іспетті орталық бар. Және дәл бүгін біз оның жұмысымен танысып көрген едік. Сексенге таяған Валентина Сергенюктің екі баласы бар, бірақ олар шетелде тұрады. Жалғыз басты қария осы орталыққа келгелі бері көңілі жадырап қуанатын болды. Өйткені бұл жерде оның өзі сияқты замандастары бар. Коллектив очень хороший, конечно, мы все возрастные, но к нам довольно-таки хорошо относятся, и сами в группе, и руководство приезжает. Вот. Я хотела конкретно поблагодарить нашего руководителя Юлию Ивановну, которая заботится о нас. Мы везде за это время, что побывали вот 2 года почти, мы уже где только не были. По всем достопримечательностям. Ұжымымыз өте жақсы, жасымыз да бірдей. Бұл жердегі қызметкерлер де бізге жақсы қарайды. Мен жетекшіміз Юлия Ивановнаға алғысымды айтқым келеді. Ол бізге өз анасындай қамқор болып, әрдайым көмектесіп жүреді. Бұл жер бізге өте ұнайды. Менің мұнда келіп жүргеніме 1-2 жылдай болды. Сол уақыт аралығында өзіміз сияқты көп жандармен таныстық. Жақын араласамыз, емен жарқын сөйлесеміз. Бір жақсысы бізді бұл жерге өздері алып келеді, алып кетеді. Сыртқа да шығып тұрамыз. Бәріміз бірге демалыс орындарына барамыз, дүкендерді аралаймыз. Аталар мен әжелерге арналған орталықта өте көңілді. Олар әр топқа бөлініп спортпен шұғылданады. Мынадай дене жаттығуларын жасап, бой сергітеді. Бұл жерде қариялардың өздері ғана емес, жұбайлары мен келгендері де бар. Көбінің жасы 80-ге таяған қарттар одан қалды ән айтып, би билеп көңіл көтереді. Осындай группаларды мен ойлап, көбірек ашса екен деп, жалғыз біз емес, біз сияқты адамдар қазір көп енді. Кейбіреулер балалар басқа жерде тұрады, не болмаса, не басқа жерде жұмыс дейді. Оған олар баруға шамалары жоқ. Сондықтан жалғыз басты адамдарға бұл өте жақсы. Сон мен айтып отырмын, барлықтарыңға ұйымдастырған адамдарға бәрін рахметімді айтам, Алланың ружасын деймін. Thank you.
балдар бақшасының жұмыс істеуіне мұрындық болған өмір қоғамдық қоры мен Көкшетау қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі. Бұл стационар для одиноких пожилых людей предназначен до 4 часов пребывания, от 6 и выше месяцев пребывания. Как видите, да, наши дедушки и бабушки здесь проводят ежедневно. То есть каждый выбирает себе занятия по интересам. У нас есть активный график, есть расписание. Қарт адамдарға арналған жартылай стационарға кемінде 6 айға дейін қызмет көрсетеді. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жердегі аталар мен әжелер өзі қызыққан тапсырмаларды таңдайды. Бірі биге барса, екіншісі ән айтады. Бізде белгілі уақыт тәртібі бар. 16-дың ең аз мерзімі 6 ай. Олар үшін орталықтағы қызметтің бәрі тегін. Мұнда келу үшін қариялар қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне тиісті құжаттарды тапсыруы керек. Содан кейін айтулы мекеме қарттарды бізге жібереді. Егер 6 айдың ішінде олар қоғамға сіңісіп, бейімделе алмаса, осы жартылай стационар оларға әрі қарайда қызмет көрсете береді. Қариялар үшін бұл жерде бар жағдай жасалған. Олар йога мен айналысады, кино көреді, массажға барады. Қарттармен, психологпен, дәрігерлер де жұмыс істейді. Бүгінде бұл жерде 55 қария бар. Оларға 13 маман қызмет көрсетеді. Төрт қабырғаға түңіле қарап, жалғыз сырағанша, өз қатарластарымен емен жарқын әңгімелесіп, шер тарқатқанға не жетсін. Бұл осы жердегі қамкөңіл қариялардың ойы. Ал көкке қол созған шаһар айдарында бұл жолы біз өздеріңізге қалаға кіре берістегі мына әсем қақпа жайында айтамыз. 2015 жылы қалаға кіре берістегі мына қақпа көкшетаулықтар үшін жаңа жылға жаңа сый болған еді. Астанадан келген жанды алдымен құшағын жая осы қақпа қарсы алады. Ал оның салтанатты түрде ашылу рәсіміне сол кездегі аймақ басшысы Сергей Кулагин қатысқан болатын. Енді қақпаның өзіне тоқталайық. Оның биіктігі 15 метр, ал ені 40 метр. Көкшетаулықтар бұл қақпаны салтанатты қақпа деп атаған болатын. Өйткені расында да 20 жыл бұрынғы дәл осы жердегі қақпаны қазіргімен салыстыруға мүлдем келмейді. Оның мықты берік үш бағаны бар. Ағылай таспен көмкерілген. Және де дәл төбесінде сүйікті шаһарымыздың атауы жазылған. Айдарымыздың екінші бөлімінде жағасында Көкшетау қаласы орналасқан Қопа көлі жайында айтамыз. Халық арасында бұл көл жайында бірнеше аңыз бар. Солардың біріне тоқталайық. Қазіргі көл орнында биік төбенің бөктерінде бір байдың ауылы болған деседі. Ал келесі бетте екінші байдың ауылы болыпты. Сол биік бөктердің төбесінен суымы өзен аққан екен. Оның суын екі ауылдың тұрғындары қатар пайдаланыпты. Күндердің бір күнінде әлгі бай сөзге келіп қалады. Сөйтіп байдың біреуі көрші ауылға су келмес үшін өзенді бітеп тастауға бекінеді. Енді далада сусыз қалып, әбден шөлдеген халық ауыл ортасынан құдық қазбақшы болады. Ұзақ қазған олар нәтижесінде үлкен тасқа кезігеді. Бар күшін салып, әлгі тасты орнының қозғалғандары сол еді. Оның астынан қуатты су ағыны пайда болып, әп-сәтте бүкіл ауылды су басады. Осылайша кейін Қопа деп аталған қазіргі көл пайда болған деседі. Біздің қала тұрғындары айдарының бүгінгі кейіпкері Жәнібек Қапезов. Ол 1954 жылы солтүстік Қазақстан облысы Уәлиханов ауданы Ақбұлақ ауылында дүниеге келген. 1972 жылы Қарағандыдағы техникалық училищені киномеханик мамандығы бойынша тәмамдайды. Сөйтіп туған өлкесіне оралған ол, күні бүгінге дейін, яғни 40 жылға таяу уақыт бойы кинопроекторын жанына серік етіп, мамандығына адал болған. Это узкопленочная киноаппаратура «Радуга-7». Она предназначена для демонстрации 16-миллиметровых узкопленочных цветных и черно-белых фильмокопий. Ну, сейчас век технологий, поэтому эта аппаратура устаревшая.
Ее можно только встретить в музеях. Это считается как ретро. Но это, с этой аппаратурой я объездил и Костанайскую область, и Северо-Казахстанскую, и вашу Акмолинскую область. Бываю, значит, в детских домах. В Айртауском детском доме был, село Урюпинка, это детский дом, в вашей области Акмолинский, потом дом престарелых Щучинск, город Макинск. Ну, намечается в дальнейшем, значит, в сентябре месяце поехать в Сагентауский детский дом и показать детям мультипликационные индийские и другие фильмы, чтобы дети увидели, знали, что такое кино. Жәнібек Оспанұлы әлі детің. Қарттар мен балалар үйін аралап, көптің көз алдына бағзы жылдардың естелігін әкеледі. Оның қоржынында 7-8 фильм бар. Ол өз өлкесінен бөлек Қостанай мен Ақмола облыстарын аралап, барған жерінде өткен ғасырдағы ескі үнді фильмдерін, мультфильмдерді көрсетеді. Тіпті Ақмола облыстық өлкетану мұражайына мынадай кинопроекторында сыйға тартқан. Бұл жерге де жиі келіп тұрады. Сондықтан оған мұражай қызметкерлері көкшенің тұрғыны сияқты қарайды. Көрермен ниетінде кіріп, сол музейді қызықтап көріп, сосын бізге біздің қорға кірді. Сосын таныстық. Айтты, мен осы мынандай Ақбұлақ деген мынау Северо-Казахстанская областьтан мына жерде содан келдім. Музей керемет тамаша екен. Бірақ мені танысайық деді. Сосын мен айттым, сіз кіммен, қай жерде істейсіз, кім боласыз дегендей. Сонымен солай таныса кеттік. Негізі пенсионер екен. Сонымен бұрын 46 жыл киномеханик болып істеген ауылда. Сонымен таныса кетіп, сосын айттым, менде бір ескі аппаратура бар еді. Соны музейге тапсырайын деп едім. Біз өте қуандық. Енді музейдің үлкен жұмысы, негізі ол жинақтау жұмысы. Сонымен танысып, сосын біз ол кісіні түнгі музейге шақырдық. Сосын түнгі музейге шақырып, сонда керемет жақсы түнгі сондай кинотеатр аштық. Сонда 1987 жылғы фильмдерді көрсетті, мультфильм балаларға өте, мен ойлайым, осы біздің қала тұрғындарына өте сондай жақсы әсер етті деп. Сол өзі өте сондай білімді бұл кісі ағай. Негізі осы күзді Москваға барып, Поле чудеске сонда қатысқан адам екен. Сонда өзі жай бір жерде отыратын адам емес. Сол осы елді аралап, бүкіл Северо-Казахстанская область дейді, сол елді аралап, бүкіл ауылдарында кино көрсетеді. Енді біздің Ақмола облысына келіп, ауылдарда сонда кино көрсетіп, сонымен кісілерге бұрынғы ескі фильмдерді көрсетіп, сонымен бұрынғы ностальгияны, бұрынғы фильмдерге қар адамдар сондай ностальгия ретінде қарайды ғой. Жәнібек аға жайында Алматыдан арнайы келген шығармашылық топ соңғы киномеханик деп аталатын деректі фильмде түсіріпті. Тіпті ағамыз өткен жылы Ресейдегі көпке танымал «Поле чудес» телевизиялық бағдарламасына да қатысқан. Шығармашылықта жаны сүйетін жанның алға қойған жоспары мен орындалуын тілейтін арманы бар. Арманымызды видеокамера сатып алып, қалған ұрпақтарға ауылдың кісілерін снимай етіп, сол осы арманыма жетем деп ойлаймын. Иә, Жәнібек Қапезовті бүгінде көп адам таниды. Бұл оған үлкен серпіліс беріп, алған тұлғына себепші. Оның бір ғана ұлы бар. Алайда Жәнібек аға жалғыз ілікті өмір сүреді. Мамандығын шексіз сүйетін жанның аңсаған арманына жетіп, әлі де талай адамдарға қуаныш пен ностальгия сыйлап жүре беріңіз дейміз. Айтыр көп, алайда тізгін тартар уақыт келіп жетті. Небәрі 20 минутта қала тарихы жайында айтып тауысу мүмкін емес әрине. Олай болса, дәл бір аптадан кейін біз өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздермен болғанмен Айгүл Мырзағалиқызы.